Қазақ поэзиясында сағыныш тақырыбының жырына арқау еткен ақындардың бірі Төлеген Айбергенов. Небәрі 30 жыл өмір сүрген ақынның сағынышы үлкен жүректен шыққан арман мен мақсатқа толы сағыныш. Сағыныш адам бойындағы ең аяулы нәзік сезімнің бірі. Төлеген Айбергенов өлеңдерінің әрбір жолынан сағыныштың сазы сезіледі. Бұл бүкіл әлемге деген үмітке толы сағыныш. Бұл барлық адамға деген сырға толы сағыныш. Төлегеннің сағынышы отанға деген сүйіспеншілікке толы сағыныш. Асқар таулары мен бауларға, теңізге деген тұп-тұнық сағыныш. Сөз суреткері тіпті тауларға барсаң да, сағынып бармасаң, таулардың заңғарлығын сезінбейтіндігіңді, қадіріне жетіп сағынып бармасаң, олардың да сені қарсы алмайтынын тілге тиек етеді. Төлеген ақынның сағынышы адамды күйзеліске түсірмейді, керісінше, әрбір жанның жүрегіне келер күнге деген үкілі үміт пен жігер сыйлайтын оптимизмге толы сағыныш. Төлеген Айбергенов поэзиясы күрескерлік пен батырлық рухқа толы. Оққан адамның жанын жылыққа бөліп, бірден баурап алады. Сіздерге сол сағыныш өлеңнен үзінді оқып берейін. Сағындым жаным мен сені, көркіңді жүрген қуаныш қылып, мендеме екен барағаң. Шын інім болсаң, бас ұрма жаным, өсе ғайбатқа бораған, қажет жерінде қатыгездік пен қаталдық керек десек те, адамның заңғар ұлылығын сен сағынышыңмен есепте. Оны сен тіпті тұлпар да болсаң, қосыла алмайсың қатарға, әуелі әбден сағынып алмай, шығушы болма сапарға. Сағынбай барсаң, теңізде сенің тебіренбес жастық шағыңдай, бұлбұлдың дауысын ести алмайсың, бауларға кірсең сағынбай. Сағынбай барсаң, таулар да сенің алдыңнан шықпас асқақтап, ойлауың мүмкін, дүниені мынау кеткен екен деп тасқаптап. Үмітке толы, арманға толы, әр жерде бір түп қарағай, сағынбай жүрсе, қалуы мүмкін, жамырасуға да жарамай. Биікте тұрған тауларда мынау нұрына таңның боялған, сен мен менің ғасырлап күткен сағынышымнан оянған. Бабалар бізді сағынған жаным, арманның аңсап биігін, әжелері бізді сағынған жаным, талдырып асқар иығын. Көкірегіңде сағыныш барда, мұратта сенде бар жаным, алдыңда тұрған қыраттың сағын, көрінбей жатқан ар жағын. Жазира белдер қуанышыңды болмасын